Хабарымыз жалғастырамыз. Әлеуметтік қолдау ретінде коммуналдық қызметтер үшін берілетін 15 000 теңгеге мамыр айына өтінімдер қабылданып жатыр. Ай басталғалы бері 1500-дай ғана өтінім келіп түскен. Өтінімдер қабылдау күні шектеулі, сол себепті билік өкілдері тұрғындардан белсенділік танытуды сұрайды. Президент тапсырмасымен елдегі төтенше жағдай кезінде қолдау ретінде коммуналдық төлемдер үшін сәуір және мамыр айларына 15 000 теңгеден жәрдемақы беру қарастырылған. Сәуір айының төлемдері үшін тұрғындардан 10 000-ға жуық өтінім түскен, ал мамыр айы үшін небәрі 1500 ғана өтінім қабылданған. Сәуір айының төлемін ала алмай қалғандар мамыр айымен қосып алуына болады. Қосып ала алады. Қазір біз 2 айға 30 000 өтініш қабылдап жатырмыз. Бір өтінішпен 30 000-ды жауап жатырмыз қазір. Сол адамдар сол сайтқа дұрыс берсе жақсы болады. Бере алмаса мына Кривенко 25-ке келіп біздің тұрғын үй бөлімінің мамандары өздері сайтқа қабылдап сол нелерді өтініштерін түгел мында келіп берсін онда. Өздері бере алмаса. Сайт арқылы өтінім бергенде қате толтыратындар көп екен. Сәуір айы үшінгі төлемдерді сайт арқылы бергендердің 40% құжатты теріс толтырған. Сондықтан ол адамдар тиісті жәрдемақыны ала алмай қалған. Ал сәуір айының төлемін алғандар мамыр айы үшін қайтадан өтінім беру қажет. Правила бойынша 2 өтініш болу керек. Сәуір айында берген адамдар қайталау керек 2-ші өтінішті. Мына мамыр айында өтетін төлемді қайтадан қайталау керек. Сайтқа жіберіп, түгел мына мәліметтерін өзінің өтінішінде дұрыс нету керек, беру керек. Интернетке мүмкіндігі жоқ тұлғалар кол орталықтардың нөмірлері бойынша хабарласып ақпарат алуға болады. Немесе Кривенко көшесі 25 мекенжайындағы Павлодар Опен орталығында өтінім бере алады. Еске сала кетсек, әлеуметтік қолдауға азаматтардың 7 санаты жатады. 1-ші, 2-ші, 3-ші топтағы мүгедектер, мүгедек баланы тәрбиелеп отырған отбасылар, көпбалалы жанұялар, 2-ші дүниежүзілік соғыс ардагерлері мен мүгедектері, атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылар, ең аз зейнетақы алатын зейнеткерлер мен жалғызбасты зейнеткерлер, мемлекеттік немесе қоғамдық міндетті орындау кезінде қайтыс болғандардың жанұясы алады. Есенбек Санатұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.